міне енді бұл шын қылыш емес, белдігім де жоқ. Қылышты белдікке ілу керек қой, бірақ біз көреміз, кинода болсын, суретте болсын, осылай іліп қояды иә қылышты белдікке. Сонда Таласбек айтушы, бұл үлкен қате, қылышты осылай ілмейтін еді, қазақтар былай ілетін еді. Ол не үшін керек? Ол былай да, мысалы, қылыш былай әдепкідей іліп қойғанда, оны бір суырасың, сосын былай шабасың. Екі қимыл. Ал ол былай ілулі тұрса, ол былай да бір қимыл. Былайласың да бірден шабасың. Бір қимыл. Сонда біз көреміз ғой, ковбой я самурайлар туралы киноларда кәдімгідей әр бір сәт маңызды. Сол сияқты қазақтарда да солай болған, және де кейін Таласбектен соны естіп, мен қазып көрсем, көптеген ескі суреттерде, 18-ші ғасырдың суреттерінде түріктер ықпал еткен жауынгерлер, Польша, Венгрия жауынгерлері, мамлюктер осылай қылышты, осылай үлкен екен. Осылай. А мынау қате.